Саламатсыңдар ма балалар? Бүгін біз үлкен бір бөлімді бастаймыз. Бөлімнің аты координация және реттелу деп аталады. Осы бөлімнің бірінші параграфы көру мүшесінің құрылысы. Бүгінгі өтетін тақырыбымыз міне осы. Және бүгінгі сабақта сен көру мүшесінің құрылысымен танысасың. Көзді құрайтын мүшелердің қызметімен таныс боласың. Бірінші сезім мүшелері дегеніміз не? Біз сезім мүшелерін үш түрлі атпен атаймыз. Сезім мүшелері, анализаторлар, сенсорлы мүшелер. Біз осы үшеуімен де атай береміз. Адам қоршаған ортаны сезім мүшелері арқылы қабылдайды. Сезім мүшелері 5-ке бөлінеді. Бірінші, көру, орталығы көз. Есту, орталығы құлақ. Дәм сезу, сезім мүшесінің орталығы тіл. Иіс сезу, орталығы мұрын. Сипап сезу, яғни түйсіну, орталығы тері болып табылады. Біздің бүгінгі өтетін тақырыбымыз міне көру. Көру жүйесінің орталығы көз. Адам көру мүшесі арқылы сыртқы ортаны танып, зерттеп отырады. Сыртқы ортаның 80-90% көру арқылы қабылданады. Көзді құрайтын мүшелер 2-ге бөлінеді. Көздің қосымша бөліктері және көз алмасы. Көз қайда орналасады? Көз адамның бас сүйегінің көз шарғанасында орналасады. Көз жұп мүше. Олай болса, көздің ең бірінші қосымша бөліктерімен таныс болайық. Көздің қосымша бөліктеріне қас, кірпік, қабақ, көз бұлшықеттері және көз жасы жатады. Енді көздің қосымша бөліктері қандай қызмет атқарады? Осыған келейікші. Қабақ пен кірпік жарықтан қорғайды, шаң тозаңнан қорғайды. Қас көзге түсетін терді ұстап қалады. Көз бұлшықеттері көз алмасын қозғалтады. Көз жасы көзді ылғалдандырады, жылытады және оған түскен бөгде заттарды шығарып тастап отырады. Көзді құрайтын мүшелердің келесі бір бөлігі көз алмасы. Ал көз алмасы неше бөліктен тұрады? 2 бөліктен тұрады. Көздің қабаттары және көздің оптикалық бөлімі. Ең бірінші көздің қабаттары. Көздің қабаттары 3 бөліктен тұрады. Ақ қабық, тамырлы қабық, тор қабықтан. Ақ қабық дегеніміз не? Көздің бірінші қабатын ақ қабық деп атайды. Түсі ақ болған себепті ол ақ қабық. Және ақ қабықтың алдыңғы бөлігін қасан қабық құрайды. Қасан қабық бұл мөлдір. Ол жарықты өткізеді, келесі қорғаныштық қызмет атқарады. Егерде мысалы өткір иіс немесе түтін болса, көз жасаурайды, яғни тітіркенеді. Сонымен қатар көз алмасы қасан қабықты мысалы ағаш жаңқасы зақымдайтын болса, ақ қабық оны тежейді, яғни қорғаныштық қызметін атқарады. Сонымен қатар бұлшықеттер ақ қабыққа жалғанады. Тамырлы қабық өзі айтып тұрғандай қан тамырларынан тұрады. Яғни қан тамырлар біріншіден көзді қоректендіреді, екіншіден оттегімен қамтамасыз етеді. Тамырлы қабаттың алдыңғы бөлігін нұрлы қабат құрайды. Біздің көзіміздің сұр, қара, көк, жасыл түсті болуы осы нұрлы қабаттағы пигменттерге байланысты. Нұрлы қабықта сақина тәрізді бұлшықеттер бар. Ол бұлшықеттер жиырылу нәтижесінде қарашық ұлғайып кішірейтіп отырады.
яғни нұрлы қабықтың ортасында қарашық болады. Қарашық жарық ағынын реттеп отырады. Жарықта қарашық кішіреді, қараңғыда ұлғаяды. Келесі көздің қабаты тор қабық. Тор қабықта фоторецепторлар орналасады. Ол көздің рецепторлық қызметін атқарады. Фоторецепторлар құтыша және таяқшадан тұрады. Шамамен алғанда құтышалардың саны 7 миллионға жетсе, таяқшаның саны 130 миллионға дейін жетеді. Торлы қабықшаның ортасында құтыша, оның жан-жағына таяқшалар орналасады. Келесі көздің екінші бөлімі көздің оптикалық бөлімі. Көздің оптикалық бөлімі 3 бөліктен тұрады. Алдыңғы камера, көз бұршақ, шыны тәрізді дене. Алдымен алдыңғы камера. Ол қасан қабық пен нұрлы қабықтың ортасында орналасқан дөңес кеңістік. Сол себепті біздің көзіміз сәл алдыға шығыңқы болады. Бұл камерада сұйықтық орналасқан. Сәулені сындырмайды, рөлі пішін беру және қорғау. Келесі көздің оптикалық жүйесінің бөлімі көз бұршағы. Көз бұршағы қарашықтың артында орналасады. Екі жағы дөңес, линза тәрізді мүше. Қызметі жарық сәулесін жинақтайды. Кейбір оқулықтарда фокустайды, немесе тоғыстайды дейді. Яғни бұның барлығы сәулені жинақтайды деген мағынаны білдіреді. Сондай-ақ аккомодацияға жауап береді. Аккомодация дегеніміз не? Әртүрлі қашықтықтағы заттарды көру. Көз бұршағының қисаюынан біз әртүрлі қашықтықтан көре аламыз. Келесі бөлім шыны тәрізді дене. Мөлдір коллоидты сұйықтық. Бұл қоймалжың сұйықтық көзімізді дөңгелек етіп ұстап тұру рөлін атқарады. Жақсы балалар, олай болса сіздерге тапсырма бергім келіп тұр. Яғни сәйкестендіру кестесі. Көздің бөлімдері мен қызметтерін сәйкестендіру. Әр дұрыс жауап 1 ұпайға тең. Жарайсыңдар балалар. Сабағымызды қорытындылай келетін болсақ, балалар, бүгін сендер көру мүшесінің құрылысымен таныстыңдар. Көзді құрайтын мүшелердің қызметін білдіңдер. Жарайсыңдар балалар. Олай болса бүгінгі сабағымыз осымен аяқталды. Сау болыңыздар.